Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің дәріс сабағымыздың тақырыбы сұйық күйдің ерекшеліктері. Қарастырылатын сұрақтар: сұйық бетінің еркін энергиясы, беттік керілу коэффициенті, екі сұйықтың және сұйық пен қатты дененің шекарасындағы тепе-теңдік жағдайлары, Лаплас формуласы, капиллярлық құбылыстар, сұйықтардың құрылымы. Сұйық деп көлемін өзгертпейтін механикалық әсерлесулердің тарапынан пішінін тез өзгертуге бейім заттың агрегаттық күйінің бір түрін айтады. Фаза деп шекаралық бетпен бөлінген барлық нүктелерде физикалық қасиеттері бірдей жүйе бөлігі айтылады. Беттік керілу екі фазаның бөліну бетінің термодинамикалық сипаттамасы. Өлшем бірліктері джоуль бөлінген метр квадрат, немесе ньютон бөлінген метр. Беттік керілуді бөліну беті сұйықтық болған жағдайда бет контурдың ұзындық бірлігіне әсер ететін және фазалардың берілген көлемдерінде бетті ең кіші шамаға дейін жиырылуға ұмтылатын күші ретінде де қарастыруға болады. Екі қоюланған, яғни конденсацияланған фазаның шекарасындағы беттік керілу әдетте фаза аралық керілу деп аталады. Сұйықтың табиғатына қарай анықталатын пропорционалдық коэффициент сигма беттік керілу коэффициенті деп аталады. Ол сан мәні жағынан бір өлшемді ұзындыққа сәйкес келетін беттің керілу күшіне тең болады, яғни сигма F бөлінген L. Сонымен қоса беттік коэффициентті сұйық бетіндегі қабыршақтың ауданын бірлік өлшемге кемітуге жұмсалатын жұмыс, яғни сигма дегеніміз дельтаның дельта S-ке қатынасы. Процесс тұрақты температурада жүреді, сондықтан беттің керілу коэффициенті өзгермейді. Ал қабыршақты созатын сыртқы күштің жасаған жұмысы дельта A оның потенциалдық энергиясын дельта E-ге арттырады. Яғни дельта E тең минус дельта А. Бұл энергия сұйықтың еркін бетінің энергиясы деп аталады. Сонда сигма дельта E бөлінген дельта S. Бұл сұйықтың беттік керілу коэффициенті бірлік ауданына келетін еркін бет энергиясы деп аталады. Қысым бір дене екінші дене бетіне әсер еткенде пайда болатын қалыпты күштің қарқындылығын сипаттайтын физикалық шама. Мысалы, ғимарат іргетасының грунтқа, сұйықтың ыдыс қабырғасына, газдың піспекке және тағы басқа. Ал капиллярлық қысым дегенге келетін болсақ, судың капиллярлық көтерілу биіктігіне сәйкес келетін қысым. Мұндай қысым жайында заңдылықты теория жүзінде алғаш дәлелдеген француз ғалымы Лаплас. Сондықтан бұл капиллярлық қысымды өрнектейтін теңдеу Лаплас теңдеуі деп аталады. Бұл жерде P тең сигма 1 бөлінген R1 плюс 1 бөлінген R2. Мұндағы P сұйықтың сығылған бетіндегі қысымы, сигма беттік керілу, R1, R2 сұйық бетінің ағысына перпендикуляр екі қисықтың радиусы. Енді дельта E сигма дельта S-ке тең екендігі біздің манағы өрнектен белгілі болды. Ал осы жерде суретте көрсетілгендей F күшті табатын болсақ, ол дельта F-тің қосындысына тең болады. Яғни мына жердегі F күш. Бұдан ол сумма дельта F көбейтілген синус альфа. Яғни мына күштің бұрышына тәуелді. Бұдан дельта F-тің орнына сигма дельта L-ді қоятын болсақ, ал синус альфа бұрышына жердегі бұрыш бұл қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасына тең болады, яғни R бөлінген үлкен R. Осыдан сигма R бөлінген R дельта L-дің қосындысына тең болады. Ал бұл өз кезегінде мына сфераның ұзындығы 2πr-ді береді. Бұдан дельта P F-тің S-ке қатынасы екенін ескерсек, онда F-тің орнына сигма 2πr квадратты қоямыз, бөлімінде S-тің орнына R πr квадрат.
Олай болса, қысқарып кетіп, 2 сигма бөлінген R пайда болады. Бұл бетті керлудің әсерінен болатын сұйыққа түсірілетін қосымша қысым. Ал дельта P минус 2 сигма бөлінген R-ге тең болады. Бұл сұйықтың беті ойыс болған жағдайда. Ал келесі дельта P сигма 1 бөлінген R1 плюс 1 бөлінген R2 бұл Лаплас формуласы. Енді капиллярлық құбылыстарға келетін болсақ, жаңа айтқанда 2 сигма бөлінген R тең ро джи H-қа тең болады. Яғни суретте көрсетілгендей. Бұл жердегі 2 сигма бөлінген R-ді 2 сигма косинус тетті бөлінген кішкентай R-мен ауыстыруға болады не? R деген қисықтық радиусы кішкентай R мен мына жерде. Бұдан H 2 пи сигма тетті бөлінген ро джи R. Жығатын сұйық капилляр бойымен көтеріледі, ал жықпайтын сұйық төмен түседі. Осыған сәйкес тетті бұрыш пи бөлінген 2-ден кіші болғанда H тың мәні оң мәндерін аламыз. Ал тетті пи бөлінген 2-ден артық болғанда теріс мәндерді аламыз. Капилляр неғұрлым жіңішіп келген сайын, яғни міне түтікше ғой капилляр деп отырғанымыз, соғұрлым сұйықтың көтерілу биіктігі арта түседі. Капиллярлық құбылыстардың табиғатта және техникадағы маңызы зор. Мысалы, топырақтағы ылғалдың алмасуы және өсімдіктердің бойы мен судың жоғары көтерілуі жіңішке капиллярлар арқылы жүреді. Яғни бұл капиллярға біздің қан тамырларын да мысал ретінде алуға болады. Газдар мен кристалдар арасында аралық күй болып табылатын сұйық күйдің осы екі күйге де тән кейбір ортақ қасиеттері болады. Мәселен, сұйықтардың да кристалл денелер тәрізді белгілі көлемі болатын болса, сонымен қатар сұйық газдар тәрізді өздері тұрған ыдыстың пішінін қабылдайды. Кристалдық күйге бөлшектердің реттелген орналасуы тән болатын болса, газдарда бұл мағынада алсақ толық бейберекеттік қозғалыс болады деуге болады. Рентгенографиялық зерттеулердің көрсеткендей сұйықтарда бұл мағынада да аралық күй бақыланады. Сұйықтарда бөлшектердің орналасуында таяу тәртіп бақыланады. Бұл дегеніміз кез келген бөлшекке қатысты, онымен іргелес бөлшектердің орналасуында белгілі тәртіп болады. Олар тәртіппен орналасады дегенді білдіреді. Бірақ берілген бөлшектен алыстаған сайын басқа бөлшектердің оған қатысты орналасуында заңдылық азая береді де, тез арада тәртіппен жұрдай боламыз. Кристалдарда алыс тәртіп бар. Кез келген бөлшекке қатысты тәртіппен орналасу біршама үлкен көлемдерде бақыланады. Сұйықтарда таяу тәртіптің болуы сұйық құрылымын квазикристалдық деп аттауға мүмкіндік береді. Алыс тәртіптің болмауын сұйықтарда негізінен бөлшектері тәртіппен орналасатын кристалдарға тән болатын анизотропия байқалмайды. Молекулалары созылыңқы болатын сұйықтарда біршама көлемде молекулалардың бірдей бағытталуы бақыланады. Осының арқасында оптикалық және басқа кейбір физикалық қасиеттерінде анизотропия бақыланады. Мұндай сұйықтар сұйық кристалдар деп аталып кетті. Оларда молекулалардың бағдарлануында ғана тәртіп барды, ал молекулалардың өзара орналасуында байырғы сұйықтардағы тәрізді алыс тәртіп байқалмайды. Сұйықтардың аралық қалыпта орналасуы олардың теориясын жасауды қиындатады. Сондықтан да сұйықтар теориясы кристалдар мен газдар теориясына қарағанда нашар дамыған. Осы кезге дейін сұйықтардың қалыптастырылған жалпылама қабылданған теориясы жоқ. Сұйық күй теориясының кейбір мәселелерін шешуде Френкель біршама еңбек атқарды. Френкель бойынша сұйықтардағы жылулық қозғалыстың сипаты мынандай болады. Әрбір молекула қайсыбір уақыт аралығында белгілі тепе-теңдік қалпының төңірегінде тербеліп тұрады. Уақыт өткен сайын молекула мөлшерінде қашықтыққа секіріп өтіп, жаңа орын алып, өзінің тепе-теңдік қалпының орнын өзгертеді. Сөйтіп молекулалар белгілі қалыптарда бола отырып, сұйық ішінде тек баяу орын ауыстырып отырады.
Френкель көркемдеп суреттегендей, молекулалар сұйық ішінде көшпенділік өмір сүріп, үнемі көшіп қонып жүреді. Осы кезде молекулалардың қысқа мерзімдік көшіп қонулары бір шамаға ұзағырақ отырықшылықпен алмасып отырады. Мұндай орнықты уақыттары түрліше болады, және оны жиі өзгеріп отырады. Бірақ бір қалыпта тербеліп отыру уақыттары әрбір сұйық үшін белгілі шамаға ие болады. Және бұл шама температура артқан кезде күрт түседі екен. Осыған байланысты температура артқан кезде молекулалардың қозғалғыштығы күрт артады. Ал бұл дегеніміз түпкірлігінде түсіндіреді деген сөз. Барлық жағынан алғанда кристалдардан гөрі сұйықтарға жақын болатын қатты денелер кездеседі. Мұнда денелер аморфтық денелер деп аталады. Оларда анизотропия болмайды. Олардың бөлшектерінің орналасуында сұйықтардағы тәрізді тәртіп бақыланады. Аморфтық қатты дененің сұйық күйге өтуі үздіксіз өтеді. Ал кристалдар болса, сұйық күйге секірмелі түрде өтеді. Осылардың барлығы аморфтық денелерді әсіресе салқындатылған сұйықтар деп қарастыруға мүмкіндік береді. Олардың бөлшектерінің қозғалғыштығы тұтқырлықтың қатты артуының арқасында шектелген болады. Аморфтық қатты дененің нағыз үлгісі шыны болып табылады. Аморфтық денелер қатарына қара майлар, битумдар және тағы басқалар жатады. Бүгін осымен дәрісімізді тәмамдаймыз. Енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ: сұйық бетінің еркін энергиясы дегеніміз не? Екінші сұрақ: беттік керілу коэффициенті қалай аталады? Үшінші сұрақ: Лаплас формуласын жазыңыз. Төртінші сұрақ: қандай құбылыстар капиллярлы құбылыстар деп аталады? Бесінші сұрақ: сұйықтардың құрылымы қандай болады? Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.